Karastıratın bolsa, kitap tükende her bir bet orta esepen 2000 tanbadan tıratın 120 bettik 200 jurnal. Jäne her beti 3000 tanbadan tıratın 300 bettik 500 kitap bar dedi. Endi osı berilgen akparattardı toltırıp ötek. Bizdin jurnalda neşe? 2000 tanba dey. 2000 tanba. 2000 tanba. Bet sanı neşe? 120. Odan keyin sanı jurnaldın bizde neşe keten 200'ge. Kelis 200'ge. Kelisi kitap tural malumet jazay. Kitap 3000 tanbadan turadı eken. Jäne oda 300 bet bar eken. Sonumen qatar 500 kitap bar eken. Kitaptın sanı 500 eken. Bizde berilgen akparatlardı jazdı. Endi neni tabuımız kerek? Sıra. Kitap tükeninde kança akparat bar? Егер кітап көлемі 3 миллиардтан астам болса, интернет дүкен ашуға болады. Ал кері жағдайда ашпау керек. Енді біз табуымыз керек нені? Кітап дүкенде қанша ақпарат бар? Кітап дүкенінде, дүкенінде қанша ақпарат бар? Енді табуымыз керек. Яғни қанша ақпаратты біз немен табамыз? Ақпараттың көлемін N-men tabamız. N-de tabamız kerek. Matematikalık model bu. Kandı formulamen şıxaratımızdan istemez. Anıqtav alamız. N-ten. Kala yazamız. Yani birinci jurnaldardın belirgen məlumetlerin bir-birine kubitemiz. Kitaptardın da akbaratların bir-birine kubitemiz. De jurnal men kitaptın məlumetlerin bir-birine istemez. Qosamız. Jaqşanı aşamın. S-3-tü. S-3-tü kubitem. S 4-ке көбейтем S 5-ке қосамын нешеге? D 3 D 3 көбейтем D 4 көбейтемін D 5-ке. Жақшаны жауып, ақпараттың көлемі бір символ нешеге тең? Bir baytımız 8 bitke deyin. Olay bolsa, her bir bir tanbanın 8'ge nesliyemiz? Kubitemiz. Osa alınan mälumetlerdi kubitemiz barlığan 8'ge. Matematikalık modelin tarttı. Endi şeşuin şıgarışın tendik belgisin koyup, formula tendik belgisinden bastalat. Jaqşanı aşamız. S3 uyaşığın kubitemiz. S4 uyaşığına kubitemiz. S5 uyaşığına kosamız. D3 uyaşığına көбейтеміз D4 ұяшығына, көбейтеміз D5 ұяшығына. Жақшаны жауып, көбейтеміз нешеге? 8-ге. Enter батырмасын басамыз. Міне біздің жауабымыз шықты. Енді шыққан жауапта біз нені табуымыз керек? Егер ақпарат көлемі 3 миллиардтан астам болса, интернет дүкен ашам. Ал егер де одан кем болса, не істеймін? Кері жағдайда интернет дүкен ашпам. Енді логикалық функция, если функциясын пайдаланатын боламыз. Ол үшін жауабының бөліміне теңдік белгісін басып, формула бөлімінде функциядан, яғни мен логикалық функцияны таңдаймын. Если функциясын таңдаймын, мен берілген, яғни шешуі шыққан ұяшықты белгілеймін. Ол бізде A11 ұяшығы белгіледім. Егер A11 ұяшығы нешеден 300 миллиардтан асса, 300 миллиардтан асса, онда мен аламын дейді, интернет дүкенін ашамын. Интернет дүкенін ашау. Дүкенін ашу. Дүкенін ашу. Кері жағдайда интернет дүкенін не істеу? Ашпау. Яғни 3 миллиардтан аз болса, мұнда мен интернет дүкенін не істеймін? Ашпаймын. Интернет дүкенін ашпау. Окей, бақ, мына жерде 9-ны салды ма? 3 6 9 дұрыс. Окей батырмасын баса. Міне интернет дүкен ашу деп шықты. Яғни 3 миллиардтан аспасын.
Kıge kırıp figuridin içinden biz liniyanı alu arkalı neyini sızamız? 3 bırçtı sızamız. Muzlay sızıp alamız. Yani bizge ne kajet buladı? Bırış. Bırıştı da osu figuridin içinden alamız. Mesela bırış bar doğa. Osulay salamız. Salgandan keyin onu ne istemiz? Повернуть етеміз. Повернуть арқылы біз үш бұрышымызды салып алдық. Енді бізге А және Б әріптерін орналастыру қажет. Ол үшін вставкаға кіріп, фигурадың ішінде текст бар. Текстке осы жерге А деп жаза саламыз. А және келесі бұл әрпін. Осының қол шеңбесін алып, осы жерге бұны сала саламыз. Бұл. Бізде берілген есеп, үш бұрыштың ауданын екі қабырғасы және олардың арасында үш бұрыш арқылы тағындадық. Келесі берілген есеп мен фигураларды салып сіздерге көрсеттім. Енді екі қабырғасының берілсін. Және альпа бұрышының градусын жазып өтейік. А бізде тен 5-ге, В тен 5.5-ге, және альпа бұрышымыз ставкаға барып, символдың ішінен альпа бұрышын аламыз. Альпа бұрышы, альт, закрет, тен 60 градусқа. Ставка символға барып, градусты қоймайық. Сакрет. Енді біз табуымыз керек нені? Үш бұрыштың ауданын. Үш бұрыштың ауданын. Ауданды қандай формуламен табамыз? S. Шешу үшін бізге формула керек. Ол үшін ауданның формуласын жазамыз. S тең 2-ден 1 көбейтем A'a көбейтем V қабырғасына көбейтем синус альфа. Болды. Енді жауабын шығару үшін мен істеймін теңдік белгісін. Көргізден тең 2-ден 1 көбейтем, жақшаны ашам, амыз бізде 5-ке тен, көбейтем 5.5-ке, көбейтем нешеге синус 60-ға, жақшаны ашам, 60, көбейтем оны пиға, яғни пиімізға, пиға. Жақшаны ашып жауып, бөлеміз 180-ге. Жақшаны жабамыз. Enter кнопкасын басамыз. Біздің мәніміз міне шықты.